Тортын да атам. Басыңа бақыт байланар. Құшақ толы гүлге, жақындармен бірге әр жыл Апа шықты, әне. сайын ай тойланар. Макс қайдан келген? Ондай емес. Папа да сұрап. Ондай сюрприз емес деп па? Апа, апа билет. Әсел жоқ болып кетті, сен Әсел емес пе деп ойладым. Бүгін, бүгін, бүгін сенің туған күнің. Зор денсаулық тілеймін, бақытты бір шіркін. Бауырсақтар аз емес қой, көтеріп көтеріп салу керек та саған да. Иә. Булочки да, мысалы кейбір. Ана күні, ана күнгі ыстықтарда жылы болған, ал кейін мынау құралай басталып кетті ғой. Иә, иә, содан. Сол көл қайран суып кетті. Бір стакан жетпеген. Әкеле ғана жетпеген жоқ. Қазір әкелемін. Әке, сөйлемейсіз бе? Ай, Жамбылатқа кигіздің ба? Сіз енді команда қылып тұрсыз ғой. Ал, фотоға түсіріңдер. Видео. Серый болған. Әйтеуір бежевый, Тәте, сенің бежевый. мынау сенің нең ғой, Тәтенің несі, алғашқы есім кескеннің көрімдігі. Басына салып. Иә. Арым ғой. Қызым болсын, мынау үйдегі үлкендеріміз аман болсын. Енді мен айтамын, ана Темірлан. Тамырлан. Тамырлан, мына сүндет түскен жатыр екенсіздер, құтты болсын, дені сау болсын, үлкен азамат болсын. Енді оның қызығына тоймаңыздар. Мен сіздерге енді тағы бір 60 жас жасаңыздар. Енді әдемі қартайып жасын сіздерге атынан бір аттың бәрі бірге жүресіздер ғой, мінгесіп жүре беріңдер. Артына мінгізіп алып па? Артына мінгізіп алып жүре Ал енді той құтты болсын. Бірақ та мінгесіп жүріңіздер. Ортамызда аналарымыз аман болсын, алты қазық болып отыра берсін. Шөбере сүйегі жазсын енді, той тойға баса берсін. Тамерланның жігіт болуы құтты болсын. Әмин, рахмет. Ал, құда, құдағи, туған күндеріңіз құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, семьяда бақытты болыңыздар. Әр шаңырақта осындай той болсын, бәріңізге жұғысты болсын осындай жас. Үлкендер аман болсын. Енді құдалығымыз осыдан ары қарай туысқандыққа жалғаса берсін. Осындай кең дастарханда басымыз бірігіп, ойнап күліп жүре берейік. Алланың берген жасын жасаңыздар. Әмин. Бұл күнде қайдасың, бұл күнде сені іздеп арманым Сыр бойын шарладым, сені іздеп арманым Сыр бойын шарладым. Мына жаққа үлкен. Мына жаққа қарай берсін онда. Қайсы үлкен табақ? Онда сөйтсе. Қайсы үлкен? Солай түрмен. Тегіш қарашы. А, отырып көріңіздер. Атасын қараңдар. Менің атам Адалжан, екеуің бірге. Атам, апам қасиетті кәміл көрінген. Аман болыңдар, қоспай терегі. Сүйемін. Көрген адам атасы мен анасы, менде басқа екі адамның батасы. Қоспай тілегім. Сүйемін ата-апамды, екеуіңнің гүлімін. Атам маған бата берді, апам берді жүзігін. Сүйемін ата-апамды, екеуіңнің гүлімін. Атам маған бата берді, апам берді жүзігін. Аман қоспай тілегім. Сүйемін ата-апамды, екеуіңнің гүлімін. Атам маған бата берді, апам берді жүзігін. Сүйемін ата-апамды, екеуіңнің гүлімін. Атам маған бата берді, апам берді жүзігін. Атам Қара көздер қарап қалмаңдар, ұялысып азаптанбаңдар. Махаббат пен достық үшін, қуаныш пен шаттық үшін дастарханнан шараптаныңдар. А, махаббат пен достық үшін, қуаныш пен шаттық үшін дастарханнан шараптаныңдар. Ой деген ай. Ал жігіттер, биге келіңдер, бақтарыңды сына. Осы жерде жатқан бәріңізге денсаулық тілеймін, дендеріңіз сау болсын. Денсаулықтың арқасында той тойлап жүре берейік. Мен жігітімді қойшы. Танисыздар ма? Айтылған тілек, бата бәрі қабыл болсын, әмин. Балалары ана күні не жолдама алып берді ғой, аха, умраға. Сол сапарлары жақсы барып келсін. Содан, аха, барлығымызды жақсы жағынан көретіндей, біз бәріміз жақсы болатындай тілеп келсін сол жаққа барып, аха. Біз бұрыннан аға мен жеңгенің айтқаны заң біз үшін, қате болса да заң. Ешқашан да қарсы келген жоқпыз осы уақытқа шейін. Бала кезіміздің шыны ол. Ешқашан да мен ағам алдына келіп, мынау дұрыс емес деп айтып көрген емеспін. Айтты, бітті. Сен ыдыс жуасың деді ма, далада тұрып ыдыс жуа беремін. Жеңгем айтты, болды. Талай той жасадық қой. Анау 60 жасын жасады әкеміздің. 2000 нешінші жыл еді ол? 2003. 2003 жылы. 2003. Августтың 13-інде күн төбеден бүйтіп тұр ғой. Масқара, көлеңке жоқ, масқара. Сонда енді бачок бачок салат жасап, босқа шығып кетсін. Қалай деп қой. Сол кезде Атайым әкеміз 60-қа үлкен келді. көрінетін 60-тағы адам. Ағамыз, міне, 40-тағы жігіттей болып қырсыңдап жүре берсін осылай аман есен ортамызда, аха. Айтқандары заң болып, аха, бізге үлгі өнеге. Осы жеңгеміздің арқасында бой түзеп қыз болған шығармыз, шыны керек, бір жағынан ше. Енді ол кезде мен студент, бірінші курс студент Алматыда. Аға үйленіп жатыр, ой, мен кімді алды деп. 89 жылы. Иә, 89. Телефон жоқ ол кезде, хат жазбайық, ешкім ештеңе білмеймін ғой. Ана Талдықорғаннан келдім. Содан деген жан таласып, еще 75 сом ақшасы бар оған, үш советский үш бірдеме алсын деп ше, анау Россия магазинінен. Жан таласып сол Россия магазиніне барып, жаңағы үш жеңі барын алсын деп, еще жеңі бар камзолын тауып алып, жан таласып мініп, 5 минут қарағанда пойыз жүрейін деп тұр, мініп кеттім әйтеуір. Келдім түскі, таңғы 6-да ағадырға келдім, түскі 12-де келдім, тойға үлгеріп келдім. Палатканы құрып тастаған ол жаққа шейін, мә, қырғын той. Дайынға келген екенсің ғой сен, иә? Дайынға келдім, дайынға келдім. Төбелес болды, қырым той бір біріне айырып. Почти төбелес болды. Бір біріне айырып. Не көп болды? Арақ көп болды. Менің үлкен сестрам бар, папам. Солар тамырларынан Алла амандық берсе, шөбере сүйіңіз, шөпшек сүйіңіз, аха. Алла бұйыртып, аха, дастархандарыңыз тек қана молдыққа, молшылыққа жайылсын. Немере шөбере сүйіңіздер, мама сияқты шөпшек сүйіңіздер, маманың жасына келе беріңіздер. қарай 100 жасаңыздар. Осындай той бола берсін әр үйде, отбасыларыңыз аман болсын. Ал қонақтарға бір адамдай болып жиналып келгендеріңізге көптен көп рахмет. Жақсы отырыс болып жатыр. Иә, мына үлкендер аман болсын, сол кісілердің жолдарын берсін бізге. Осындай кең дастарханда тек қана жақсылыққа бас қоса берейік. Сол үшін алдағы астарыңыздан алып қойыңыздар. Айның ұзақ. Төбемізге жұлдыздар үнсіз жымыңдасқан. Бара жатыр зымырап, қайталмайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт? Жаңбыр жауды да, көктем жылады, сен Соларды Керек жоқ, Раушан. Алғыс қарсы Раушан, керек жоқ. алып, сенсіз атты таң, сенсіз батты күн, мәңгі ұмыттым менің шаттығым. Кім деді? Меруерт деген. Әдейі айтты ғой ол, анау елдің бәрін танысты. Жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы. Қалай бермей екен? Билемейсің ғой? Қаттырақ айналма. Жоқ. Секірме, секірме. Билеме, секірме, билесің. Былай емес, былай айналамын. Иә, үсті былай, үсті былай. Толсын десіп, құшақтар толсын десіп. И, кетті. И, былай, былай. Денсаулық тілеймін. Осы балалар шағаларыңыздың немересі қызын көреріңіздер. Мынау немере Темірланның жігіт болған құтты болсын. Мен мерейлі мерекесі құтты болсын. Ең бастысы, сіздерге денсаулық тілейміз, отбасы. 60 дегенде 60 қой енді, елу пістіңдер. Біреулер 60 дейді. Сол енді. Алла берген жасын жасай беріңіздер, ауырмаңыздар, қол ұстасып. Аналарымыз ортамызда жүре берсін. Бүгінгі мерей жастарыңыз құтты болсын. Бірінші барлық денсаулық ғой, денсаулық, семьяда бақытты болып. Үлкендердің жолын берсін сіздерге, шөбере сүйіңіздер. Бағана мен айтып жатқан тілектер бәрі қабыл болсын. 60-қа келгендер айтып отырады ғой, тал түсті деген. Сол тал түс болса, тал түс болып, түс бола берсін. Жап жас болып жүре беріңіздер, жас жігіттер. Енді арттан ерген бала шағаңыз болсын өміріңізде. Ден сау болып, бәріңізге жақсылық тілеймін. Алдымызда тәтеміз аман болсын, мына аталарымыз, мамаларымыз. Осы сіздерге қарап, сіздер жап жас болып жүре беріңіздер. Тамырларыңыздың сақинасы құтты болсын. Жаңағы атына сай ер жігіт болып өсіп, сағын жая берсін кейінге. Енді тамбошқа енді сақинасына бір жабақ атаймыз енді. Ал жазып алдыңдар ма? Сөз жазып. Подаркасын заранее беріп қойған. Жаңа Жанболатқа көрсетпеген міне. Ментайдың подаркасын Бәрі балам Жанболатқа ғой деп алып отырмыз. Алтын печатка берді. Маған беріп жатыр, өзіне берсе, сөйлескенде десем айтады, бәрібір алып аласыз ғой. Жанболатқа ма? Жанболатқа. Иә, Ментай. Маған ақшалай сыйлық. Ментай. Ментай мен жаңа. Бүйтіп тарелкаларын береміз ғой, езіледі қазір. Езіледі. Атасы қойғанда тамырлансын деп, тамырлан. Осы баладан тамыр жайылсын деп қойған. Сондай ниетпен қойған атасы. Темірлан болып кетті енді, одан кейін Темірлан болатын шығар. Темірлан келетін шығар енді. Бармыз, аха, менен бір кішкене ниет болсын. Көйлегімен. Ішіне көйлегімен, ана ақ киіп аласыз. Сол, аха.